2007 жылы Алматыда қоғам қайраткері Болатхан Тайжанға ескерткіш орнатылды. Ескерткіштің авторы Тимур Сүлейменов. В 1861 жылы француз актеры франциялық кино өнерінің негізін қалаушылардың бірі стоп-кадрды ойлап тапқан режиссер Мельес Жорж дүниеге келді. В 1931 жылы 8 желтоқсанда Ақышта сигналдар таратуға арналған диэлектрлік оқшаулағышы бар ішкі және экран түріндегі сыртқы өткізгіштерден тұратын коаксиал кабель патенттелді. В 1942 жылы жазушы Қазақстан жазушылар одағының мүшесі, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Мұхаммед Қалиұлы Қажығали дүниеге келді. В 1938 жылы жазушы Қазақ КССР ағарту ісінің үздігі Қазақстан жазушылар одағының мүшесі Қонарбаев Ермек Ләмәліұлы дүниеге келді. Жазушының шығармалары Жұлдыз журналы мен Қазақ әдебиеті газеттерінде басылып тұрған.